California Bandshirt. Армысыздар, жетінші арна көрермендерінің ішіндегі жауырған телернасын төрде хан болып тамашылап отырған ағалар мен ағамызды хан қылып қойып өз жанында хан шайын болып тамашылап отырған жеңгелер. Есіме бір ертегіден үзінді түсіп тұр. Баяғыда бір хан уәзірлерін жинапты, тексеріп көрейінші осылардың ақылын деп. Былай деп сұрақ қойыпты. Қалада үйің болмаса, кімнің қысымына шыдау керек? Ауылда үйің болмаса, кімнің қысымына шыдау керек деген екен. Арасынан бір ақылды әзір тұрып, қалада үйің болмаса, хозяйке шыдау керек, ауылда үйің болмаса, енеңе шыдау керек деген екен. Хан риза болып, шаһардың ортасынан әзіріне 4 бөлмелі қар үй беріпті. Әзір мұрат мақсатына жеткен екен. Енді мұрат мақсатына жетпей қайтеді енді. Шаһардың ортасынан 4 бөлмелі үй алды. Әйтеуір үйің болса жақсы ғой, өз үйің көрең төсегің дейді. Әйтеуір бір үй албасақ дейсің жаңағы. Кешіріңіздер, енді әңгіме айтып беремін деп жаңа өзімді жағдайымды айтып жіберіппін. Айтқанның аузы жаман, жылағанның көзі жаман дейді енді. Ештеңе етпейді, ер жігіттің басына нелер кеп, нелер кетпейді. Бүгінгі тақырып қорлайық. Бүгінгі тақырып құрылысшы екен. Мен сіздерге хан туралы айтып беріппін. Қонақ келді ау деймін бізге. Бүгін бізде студиялық қонақта ауылдағы талай үйдің іргетасын қалаған, қышын қалап, кришасын жапқан. Тым болмағанда, мына жерін былай істеңдер, мына жерін сәл биік қылыңдар деп ақыл айтып кеткен құрылысшы ағамыз келіп отыр екен. Аға, құрылыс қалай болып жатыр негізі? Мынаны кім жапқан? Мынаны? Потолок кім жапқан? Кімдер жапты ғой енді аға? Оны қоя тұрыңыз, сұрақ қойсам қалай болады сізге? Ол бар жұрттың барлығын қоятын сұрағы бір ғой, бірден жауап берейін оны. Бізде қазір сыртын сыбап, төбесін жабуды 80 деп жатырмыз енді, келісеміз ғой. Полын төсеп, потологын ұруды ауылдар 55-тен жіберіп жатырмыз. Иә, аға, түсінемін, күнде анау қанша, мынау қанша істейсіңдер деп бір сұрақты қоя бергеннен кейін, иә. Иә. Аға, сізге басқа сұрақ қояйын деп отырмын. Мынау құрылысты әлі істеп жатырсыз ба? Құрылыс бітпейді ғой, құрылыс біткен емес қой. Құрып беріп жатырмыз, құрып беріп жатырмыз. Анаған да құрамыз, мынаған да құрамыз. Өзімізге қашан құратынбыз ол құрылысты. Үйді құрамай жатырмыз. Әлі үй салмап бердіңіз өзіңізге? Үй былай енді жоба-жоба бар. Бітпеген ба? Бітпеген де. Фундаментін құрып қойғанбыз, сонымен жүрміз ғой сол әркім. Иә, дұрыс айтасыз. Ақшаның басын құрай алмай жатырмыз ғой. Тек ана жақтан әкелген, мына жаққа кетіп қалады, мына жаққа кеп. Былай тартсаң баяққа жетпейді, мына жаққа тартсаң мына жаққа жетпейді. Дұрыс айтасыз көке. Дұрыс айтасыз. Ақшаның басын құрау қиын ол. Ал ақшаның басын бір құрап үйреніп алсаң, үй өзі ақ құралып кетеді деген ғой. Сол ғой сол, үйлену оңай жаңа үй болу қиын деп айтып тұрсыңдар ғой, сол дұрыс айтылған ғой сол. Енді мақалды шілей прямой түсініп қалған жоқсыз ба көке? Жоқ, енді ол қалай түсінсең де енді әркім өзінің жағдайына қарай түсінеді де енді ол. Ол күніге үйлене берсең де ана үйленіп жатқандар үйленіп жатыр ғой, ақшасы барлар. Үй тұрғызамын дегендер де тұрғызып жатыр. Біз енді сол ең басы үйленіп болдық енді. Ары қарай жаңағы үйінің жаңағы көтеріп шатырымыз жау болсам ары қарай үй болып кетеміз деп отырмыз енді. Дұрыс, иә, әркім бұл мақалды өзінің жағдайына қарап түсінеді ғой енді, иә. Бізге берілген уақыт таяп қалған екен әп сәтте, иә. Сіздер болған жауырған TV, біз көретін көрермен көп болсын, көре алмайтын көрермен жоқ болсын. Мейрамхан Темірханұлы, отан өз үйің. Көке, мынау жаңа анау кришан қаншадан жабамыз деп жатсыздар? Сіздер керек еді.